Алматыда үш автобус пен бір жеңіл көлік соқтығысып қалды. Көлік апатынан шамамен 10 адам зардап шекті. Куәгерлердің сөзінше, алда келе жатқан қоғамдық көлік кенет тоқтап, артынан келе жатқан көліктер бір-біріне сығылысып қалған. Оқиға орнына полиция мен жедел жәрдем қызметі келіп жеткен. Зардап шеккендерге медициналық көмек көрсетілді. Полиция департаменті үш автобустың да жеке компанияға тиесілі екенін хабарлады. Қыз зорлады деген күдіккеленген полиция басқармасының бұрынғы бастығы Марат Күштібаевқа қатысты қылмыстық іс сотқа жіберілді. Сот отырысы өтетін күндер әлі белгіленген жоқ. Анығы істі судья Әлібек Әбдіхаев қарайды. Еске салайық, қарашайында Талдықорған полициясының басшысы Марат Күштібаев өз кабинетінде қыз зорлады деген күдікпен ұсталып, 2 айға қамауға алынған. Осыдан кейін ішкі істер министрі Жетісу облыстық полиция департаментінің бастығы Атығай Арстановты қызметінен босатты. Облыстық кадр саясаты департаменті және тергеу желісі бастығының орынбасарлары да өз лауазымнан айырылды. Денсаулық сақтау министрлігі медицина қызметкерлеріне шабуыл жасаған үшін қылмыстық жауапкершілік енгізуді ұсынбақ. Осы мақсатта ведомство қылмыстық кодекске тиісті түзетулер енгізуге бастамашылық етеді. Министрлік ұсынған нормалар медициналық персоналды қорғауды едәуір күшейтеді, әрі мамандықтың беделін арттырады деп есептейді. Жақын арада түзетулер ведомствоаралық жұмыс тобында талқылауға шығарылады. Заңға мұндай өзгерістер енгізуге соңғы кезде жедел жәрдем қызметкерлеріне шабуыл жасау фактілерінің жиілеп кеткені түрткі болды. Таразда жүргізуші куәліктерін оңды-солды сатқан қылмыстық топ мүшелері ұсталды. Бет тұмшалаған арнайы жасақ пысықайларды дәл жұмыс орнында қолға түсірді. Кейбірі тұрғылықты мекенжай бойынша тұтқындалды. Күдіктілер арасында тіпті халыққа қызмет көрсету орталығының басшылары да бар. Тағылған айып бойынша олар тиісті оқыту сертификатын сұратпаған. Артынан транспорт басқару тәжірибесін тексермей, жүргізушілік санаттарын ақшаға сатқан. Көлеңкелі іс бірнеше жылға созылғаны да анықталды. Айта кетейік, сыбайластар ішінде Жамбыл облысынан бөлек өзге үш өңір тұрғындар да бар. Ал күдіктілер жымқырған қаржы көлемі тергеуден соң анықталмақ. Тіркелген қылмыстық істер аясында тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қазіргі уақытта жүргізуші куәліктерін заңсыз берудің 35 дерегі анықталып, қылмыстық схеманың ұйымдастырушылары мен орындаушылар уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Елімізден қара метал сынықтарын экспорттауға салынған тыйым мерзімі ұзартылатын болды. Мәселе вице-министр Серік Жұманғариннің төрағалығымен өткен сыртқы сауда саясаты және халықаралық экономикалық ұйымдарға қатысу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында қаралды. Бұл шешім қалыптасқан шикізат тапшылығына байланысты және отандық кәсіпорындардың жүктемесін арттырып, оларға қолдау көрсету үшін қабылданып отыр. Демек, Жайсан, Ақсу және Ауыл теміржол өткізу пункттері арқылы қара метал сынықтары мен қалдықтарын тасымалдауға болмайды. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің дерегінше 2023 жылы елде 1,9 миллион тонна қара алтын жиналған. Ал ішкі нарыққа қажет өнімнің көлемі 4 миллион тоннаға жуықтайды. Бұдан бөлек елдің энергетика саласындағы ұлттық қауіпсіздігін сақтау үшін бензин, дизель және мұнай өнімдерінің жекелеген түрлерін шығаруға тыйым 6 айға ұзартылды. Қазақстанда қандай компания суперкомпьютер құрастыратыны белгілі болды. Мұндай тапсырманы президент өз берген болатын. Осы мақсатта Абу-Даби компаниясымен есептеу техникасын әзірлеу туралы келісімге қол қойылды. Жоба екі кезеңде жүзеге асырылады. Біріншісі, қуатты электрондық үкімет операторының қолданыстағы деректер орталығына орналастыруды көздейді. Содан кейін есептеу қуаттарын орналастыра отырып, жаңа деректер орталығы жасақталады. Айта кетейік, суперкомпьютерді әзірлеу экономика салаларында, сондай-ақ электрондық үкіметтің жұмысына жасанды интеллект енгізуге мүмкіндік береді. Жыл соңына дейін жалпы ішкі өнім көрсеткіші 6%-ға жету керек. Премьер-министр Олжас Бектенов үкімет мүшелеріне осындай міндет жүктеді. Премьер-министрдің айтуынша, қаңтар айындағы экономиканың өсу қарқыны айтарлықтай төмен болған. Бұған дейін ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров қаңтар айының қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнім өсімі 3,9%-ды құрағанын айтқан еді. АҚШ президенті Джо Байден Иордания королі Абдалланы қабылдап, Газада қатысты 6 аптаға тоқтату керек деді. Ақ үйдегі билік таяу шығыстағы одақтастармен бірлесіп, кепілге алынғандарды босату және гуманитарлық көмек көрсетуге мүмкіндік беру үшін жұмыс істеп жатыр. Байден Израильдің Газаның оңтүстігіндегі Рафах қаласына шабуылын жасамауын талап еткен еді. Алайда Нетаньяху оған құлақ аспады. Палестина денсаулық сақтау министрлігі соғыс басталғалы Газада 28 мыңнан астам адам қаза тапқанын мәлімдеді. Too many of the over 27,000 Palestinians killed in this conflict have been innocent civilians and children, including thousands of children. We're actively working for peace,
security and dignity for both the Palestinian people and the Israeli people. And I'm working on this day and night. As the King and I discussed today, the United States is working on a hostage deal between Israel and Hamas, which would bring an immediate and sustained period of calm to Gaza for at least 6 weeks, which we could then take the time to build something more enduring. The situation is already unbearable for over a million people who have been pushed into Rafah since the war started. We cannot stand by and let this continue. We need a lasting ceasefire now. This war must end. Европалық одақ кеңесі Ресейдің тыйым салынған қаржы активтерінен түсетін пайданы Украинаға көмек ретінде бөлу туралы қарарды мақұлдады. Жарлыққа сәйкес, Ресей орталық банкінің 1 миллион евродан асатын активтеріне ел кететін орталық депозитарийлер Еуроодақтың санкциялық шараларын нәтижесінде жинақталған қаражат қалдықтарын есепке алуы және мұндай кірісті бөлек сақтау керек. Бұл ретте депозитарийлерге алынған таза пайдаға ел кетуге тыйым салынады. Барлық қаражат Украинаны қолдауға және елді қалпына келтіруге жұмсалады. Қаңтар айының соңында халықаралық валюта қоры Ресей экономикасының биылғы өсімі 2 есе артады деп болжам жасады. Бірақ мәселе көп. Осы ұйым жетекшісі бұл елдегі қазіргі өндіріс пен тұтыну моделі көп жағынан кеңес одағына ұқсас дейді. Кристалина Георгиева 145 миллионға жуық халқы бар елдің алдында жаңа проблемалар бар деп санайды. Бүгінде әскер үшін өндіріс өсті, ал тұтыну көлемі төмендеуде. Бұл шамамен кеңес одағының көрінісі. Соғыс басталғаннан бері Ресейдің қорғаныс шығындары күрт өскен. Өткен қарашада Владимир Путин мемлекеттік бюджет бекті. Ол әскери шығыстарды бюджет шығыстарының шамамен 30%-на дейін ұлғайтты. Бұл былтырғыдан 70%-ға жоғары. Өткен жылы Ресейден 800 мыңнан астам адам кеткен. Олардың көпшілігі ақпараттық технологиялар мен ғылым сияқты салаларда жоғары білікті қызметкерлер. Сол себепті қазір елде мықты мамандар жетіспейді. Ұлттық қор балаларға бағдарламасы аясында 18-ге толған 63 бала қаражатын алып үлгерді. Жауапты мамандар бағдарламаның қалай жүзеге асу барысы туралы баяндап берді. 6,9 миллион баланың 305 мыңға жуығы биыл кәмелеттік жасқа толады. Қордан түскен ақшаны олар әлден қажетіне жұмсай алады. 9 күннің ішінде 100-ден аса өтініш келіп түскен. Оның 54-і білім алуға өтінім берсе, 49-ы тұрғын үй жағдайларын жақсартуды жоспарлаған. Ал 21 өтініш әлі қарастырылып жатыр. Өңірлер бойынша ең көп бала Түркістан облысында тұрады. 23 мың. Оның ішінде 42 мыңы биыл 18 жасқа толады. Бала санынан екінші орында Алматы қаласы, одан кейін Алматы облысы келеді. Айта кетейік, жиналған қаражатты жаратуға 18-ге толғаннан кейін ғана өтінім бере алады. Өтінім 5 күннің ішінде қаралады. Қаражатты білім немесе үй алуға ғана жұмсай алады. Өзге мүмкіндіктер қарастырылмаған. Ұлттық қордан берілетін ақшадан салық алынбайды. Басты шарт, қаражатты алар кезде балада Қазақстан азаматтығы болуы керек. Сондай-ақ кәмелетке толмай қайтыс болған жағдайда қаражат оның ата-анасы немесе өзге туысына, яғни заң бойынша бекітілген мұрагеріне беріледі. Ақша қорда 10 жыл бойы сақталады. Одан кейін бірыңғай зейнетақы қорына аударылады. Жыл сайын ұлттық қордың инвестициялық кірісі өсіп тұрады. Оның барлығы ақш долларында есептеледі, себебі біздің ұлттық қордың есеп жүргізу валютасы ол ақш доллары болып белгіленген. Сондықтан да бұл қаражаттың барлығына қосымша инвестициялық кіріс есептелетін болады. Біздің алдымызда 2030 жылға дейін ұлттық қордың активтерін 100 миллиард ақш долларына жеткізу туралы мемлекет басшысының міндеті бар. Бұл жөнінде қазір үкіметте, ұлттық банкте тиісті жүйелі жұмысты жүргізіп жатыр. Еске салайық, 1 ақпаннан елімізде ұлттық қор балаларға бағдарламасы жүзеге аса бастады. Ұлттық банкке келіп түскен инвестициялық табыстың тең жартысы, яғни 695 миллион 520 мың доллар еліміздегі 6 миллион 920 мың балаға теңдей бөлінді. Әр баланың есепшотына 100 доллар 52 цент түсті.